Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойына орай Алматы марафоншылар клубының ұйымдастыруымен жүзеге асқан Шу Ұлытау марафоны Жамбыл жерінде Шу қаласынан бастау алды. Бұл туралы Егемен Қазақстан газеті хабарлады. Марафоншылардың мақсаты Керей мен Жәнібек хан көтерген көк тудың көшірмесін өздері межелеген шақырымдарды жүгіріп өткен соң Қазақстан тұңғыш президентінің мұражайына табыс ету. Бұдан кейін марафоншылар Тараз қаласына аяқ басып, қала тұрғындары оларға сәт сапар тіледі. Марафоншылар арасында Меккеге дейін жүгіріп барып, қажылық сапарын өтеп келген Дулат Ибанғазы да бар. Ал тағы бір қатысушы жамбылдық Жанар Сембекұлы. Марафонның маңызы үлкен, ортамызда жас жігіттер де бар. Дина Мергенбаева деген желаяқ қыз да осы іс-шараға қатысуға ынта білдіріп, хандықтың 550 жылдық тойына өз үлесін қосуда. Марафоншылардың 11-і Алматы қаласынан. Жасы ең үлкені менмін, жасым 68-де, бірақ жүгіргенде жастардан қалыса қоймаймын. Ол спортты жастайымнан серік еткенімнің жемісі дейді алматылық марафоншы Марат Балтабаев. Марафоншылар Жамбыл, оңтүстік Қазақстан, Қызылорда, Қарағанды облыс аймақтарын басып өтпек. Президент сыйлығының лауреаты, мемлекеттік дарын жастар сыйлығы мен Қазақстан жастар одағы сыйлығының иегері, мәдениет қайраткері, философия ғылымдарының кандидаты, журналист Болатбек Төлепбергеннің «Біз осы не бітіріп жүрміз» атты жаңа жинағы жарық көрді деп хабарлайды Айқын басылымы. Мәдениет және спорт министрлігінің әдебиеттің әлеуметтік маңызды түрлерін басып шығару бағдарламасы бойынша шыққан кітапты сөздік словар баспасы дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаттары сериясы бойынша 2000 данамен оқырманға ұсынып отыр. Автордың «Біз осы не бітіріп жүрміз» атты публицистикалық еңбегі ұлтымыздың кешегісі мен бүгінгісіне арналған. Атап айтқанда алаш қайраткерлерінің ел тарихындағы алатын орны мен қазіргі әлеуметтік болмыс пен санадағы ұлттық идеяра қатынасын зерделеген. Сонымен қатар қазақтың ортақ қондылық бастауын жасау және жас ұрпақ бойына отансүйгіштікті сіңіру мәселелері жан-жақты көрініс тапқан. Елді дамудың сапалы жаңа деңгейіне шығаратын басымдықтар мен ұлттық идеяны іздестіру мәселесі, сонымен қатар қазіргі уақытта ұзақ мерзімдік ұлттық идеологияны айқындаудың лайықты тұрғыда талданған. Автордың тілі жатық, ойы түсінікті, қаламгерлік қарамай шықты. Сонымен қатар автор жаһандану жағдайында зияткерлік ұлт қалыптастырудың, бәсекеге қабілетті қауым тәрбиелеудің, алдыңғы қатарлы елу елдің қатарына қосылудың бастауы ретінде қазақ халқының рухани мұрасын тереңдете зерттеп, оның құнды рухани мол байлығын жастар арасында насихаттау, бүгінгі ашықтық пен мәдени плюрализм аясында басқа мәдениеттер мен өркениеттерге жеткізе білу, ұлттық идеяның үйлесімді қалыптасуы барысындағы оңтайлы және келешегінен үміт күттіретін әрекет екендігін таразылайды. Жаңа оқу жылынан бастап педагогикалық мамандықтар бойынша отандық білім жүйесіне жаңа стандарттар енгізіледі. Педагогтарды уақыт талабына сай дайындау үшін қолға алынғалы отырған бағдарламалар әзірленіп қойған. Бұл туралы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің проректоры Ғабит Кенжебаевқа сілтеме жасай отырып Түркістан газеті хабарлады. Бүгінгі таңда білім саласын модернизациялаудың тұжырымдамасы дайындалды және қазіргі уақыт талабына сай мұғалім үлгісі, яғни моделі нақтыланды. Ендігі шаруа осыған сәйкес педагог кадрларды дайындау. Бүгінгі күні педагог кадрларды дайындаудағы өзекті мәселе бұл білім стандарттарын жетілдіру. Себебі білім стандарттарын жетілдірмесе, болашақта жақсы мұғалімдер әзірлеу мүмкін емес дейді тарих ғылымдарының докторы. Ғабит Кенжебаевтың айтуынша, республиканың педагогикалық білім ордалары Назарбаев университетімен серіктестікте педагогикалық білімнің жаңа бағдарламаларын дайындауда. Білім беру бағдарламасында бұрын-соңды болмаған пәндер енгізілмек. Қазірде 23 педагогикалық мамандық және 24 магистратура, 24 докторантура мамандықтары бойынша білім стандарттары әзірленіп, осы оқу жылынан енгізілгелі жатқандығы өте қуантады. Бұл педагогикалық стандарттардың бұрынғылардан ерекшелігі уақыт талабына сай арт білім беру, инклюзивті білім беру, педагогикалық риторика, педагогикалық менеджмент, тағы да басқа көптеген жаңа пәндер енгізіліп отыр. Мұның бәрі уақыт талабына сай енгізіліп отырған пәндер. Бұл бір жағынан жақсы кадрларды дайындауға мүмкіндік берсе, екінші жағынан біздің студенттерге шетелге барып, білімін тереңдетуге жағдай жасайды деді ғалым. Бұл жер бір кездері Аманбай атаның мекен еткен жері болатын. Аталмыш шараға Атырау, Маңғыстау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстарынан арнайы қонақтар шақырылды. Шараның ашылуында имам Мұхамеджан Исламұлы ата рухына бағыштап дұға оқыды. Тәуелсіздік алғалы Пір Бекет, Ақылман Асан Қайғы, Дауылпаз Доспамбет, Шар Болаттай Шалкиіз, Кәрі Жорға Қазтуған, Бекзат Бөкей, Маңғаз Мақаш, Жалаугер Исатай мен Махамбет, Жалды Құрманғазы, Дегдар Дина өмірге келген аймақта, яғни Атырау, Маңғыстау өңірлерінде
1850-1932 жылдар аралығында өмір сүрген, тілімен айтқаны келіп, көзімен атқаны құлаған, алдағыны болжайтын көріп кел, сондай-ақ Алла Тағаланың құдіретімен ұшатын қасиетке ие. Аманбай ата жетіміз ұлы, есіміз зор құрметпен аталады.